қостанай облысында орын алған алапат өрт бір адамның өмірін қиды он адам жарақат алды күйік шалды жеңіл және орташа ауырлықтағы уланып қалғандар бар төрт бірдей ауыл зардап шекті аманқарағай лесное озерное және калинино елді мекендерінен бір мың сегіз жүз қырық бір адам қауіпсіз жерге көшірілді тілсіз жау қырық үш мың гектар орман алқаптарын жалмады аталған ауылдар бойынша жүз сегіз құрылыс нысаны өртеніп кетті үкімет өрт салдарынан зардап шеккендерге көмек көрсетіледі деп отыр О, қарушын, президент үкіметке тапсырма берді өрттен зардап шеккен халыққа өтемақы төлеу қарастырылып отыр аманқарағай ауылында тоқсан сегіз үй озерныйда сегіз үй лесное ауылында да үй жайлар өртеніп кеткен қостанай облысындағы өрттің орын алу себептерінің әртүрлі нұсқалары айтылып жатыр төтенше жағдайлар министрі юрий ильин өрт қасақана адам қолынан болды деген нұсқаны жоққа шығармайды себебі орман өртінің алдында найзағай түсу оқиғалары тіркелмеген өз кезегінде ішкі істер министрлігі егер қасақана өрт қою фактісі анықталса сегіз жылға бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған деп мәлімдеді қазақстан республикасының ішкі істер министрлігі қолданыстағы заңнамаға сәйкес ормандарды жою немесе зақымдау үшін қылмыстық жауапкершілік көзделгенін ескертеді орман қорына кіретін және кірмейтін ағаштар мен бұталарды өрт қойу жолымен немесе қалдықтармен қоқыстармен ластау арқылы және өзге де қауіп тәсілдермен қасақана жою немесе зақымдау қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 341-ші бабымен сараланады аталған қылмыс ауыр қылмыстар санатына жатады және ол үшін мүлкін тәркілей отырып 8 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген қостанай облысындағы өртке байланысты үш қылмыстық іс қозғалды қазақстандықтар үкіметтің қолдауын күтпей ақ жаудың зардабын шеккен қостанайлықтарға көмек қолын созуда әлеуметтік желіде арнайы есепшоттар ашылып жатыр кейбір еріктілер жолға шықты тұрғындар азаматтарға қажетті заттар дәрі дәрмек азық түлік жинап жатыр асар бастамасын түрлі ресми ресми емес ұйымдар мен партиялар да қолдап жатыр қостанай облысы әкімдігінің резервінен өрттен зардап шеккендерге көмек жолданды қауіпсіз жерге көшірілгендердің екі жүзі мектептерді паналауда өңір басшысы архимед мұхамбетов орман өртінің салдарынан баспанасыз қалғандарға тоқсан бір үй салып беретінін айтты өңірде қыс ерте түсетіні мәлім сондықтан қазан айының соңына дейін үйлерді салып үлгеруі тиіс